тағы да кеш жарық, құрметті көрермен. Тікелей эфирде анығын айтқанда, әдеттегі оның жүргізушісі мен, Олжас Беркінбаев. 28 қыркүйек күні Душанбеде өтетін ТМД саммитіне елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев қатысады. Осыған орай біздің хабар аталған тақырыпты талқыламаққа шешім қабылдады. Бүгін бізде қонақта Сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Айбек Смадияров және тұңғыш президент елбасы кітапханасы талдау және болжау орталығы басшысының міндетін атқарушы Қазбек Майгелдин мырза, қош келіпсіздер. Енді Айбек мырза, бірінші сұрақ өзіңізге. Осы Душанбедегі саммит барысында қандай тақырыптар талқыланады? Және де білуімізше Тәжікстан ТМД ұйымына төрағалығын тапсырады екен. Е, бағана сіз бағдарламаның басында айтып кеткендей, осы аптаның соңында 27-28 қыркүйекте Тәжікстан Республикасының төрағалығымен Душанбеде ТМД мемлекет басшыларының кеңесінің отырысы өтеді. Сол отырысқа Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Назарбаев қатысады. Кездесу барысында ТМД мемлекет басшылары бірқатар мәселелерді талқылайды. Атап айтқанда, достастық аясындағы өзара іс-қимыл туралы шараларды талқылайды. Оған қоса ұйым қызметінің тиімділігін одан әрі арттыру мәселесі талқыланады. Мәдени-гуманитарлық саланы алатын болсақ, ТМД мемлекет басшылары кеңес барысында Шыңғыс Айтматовтың 90 жылдығына орай және дүниежүзілік көшпенділер ойындары туралы бірлескен мәлімдеме қабылдайды. Тәжікстан Республикасының астанасы Душанбе қала 2021 жылы ТМД мәдени астаналары бағдарламасының шеңберінде мәдени астана болып табылатын, соны бекітеді. Сондай-ақ, ТМД мемлекеттері ғарыш кеңістігін бейбіт мақсатта зерттеу және пайдалану саласындағы ынтымақтастық туралы конвенцияға қол қояды. Бұл конвенция аталған саладағы бірлескен іс-қимылдың белсенділігін арттыру және ТМД-нің нормативтік құқықтық базасын одан әрі ілгерілету үшін әзірленген болатын. Бағана айтып кеттіңіз, дұрыс айтасыз, 2019 жылы ТМД-дағы төрағалық басқа мемлекетке тапсырылады. Ол мемлекет Түркменстан Республикасы. Осыған орай Душанбеде мемлекет басшылары кеңестің келесі кездесуі күні орны туралы шешім қабылдайды. Жақсы. Енді Қазбек мырза, Тәжікстан ТМД ұйымына төрағалық еткен жылдары қандай жұмыстар атқарды? Енді кезек Түркменстанда екен, бірақ ашық деректердің жазуынша Түркмен президенті Душанбеге келмейтін көрінеді. Тәжікстан ТМД-ға төрағалық еткен жылдары негізінен экономикалық, саяси, қауіпсіздік және гуманитарлық бағытта бірқатар жұмыстарды атқарды. Мәселен, Тәжікстан осы ТМД мен Біріккен Ұлттар ұйымының арасындағы ынтымақтастығы туралы келісімді даярлап, қазіргі таңда өтіп жатқан Нью-Йорктағы 73 сессиясында басқа елдердің келісімімен қол қоюға ниеттеніп отыр. Экономикалық бағытта ТМД-ның 2020 жылға дейінгі экономикалық даму стратегиясының үшінші кезеңін жоспарын әзірлеп, сонымен қатар еркін сауда аймағы туралы келісімді даярлап отыр. Қауіпсіздік мәселесі төңірегіне келетін болса, қауіпсіздік саласындағы ынтымақтастықты дамытуға байланысты бірнеше құжаттар дайындалып, осы саммитті қол қоюға дайындалып отыр. Оның ішінде мына 2019-2023 жылдарға дейінгі қауіпсіздік саласындағы мемлекетаралық күрес келісімі және де осы ақпараттық технология саласындағы қылмысқа қарсы бағдарламаны қабылдау осы саммит аясында жоспарланып отыр. Ал енді жаңағы Түркменстан президентінің келмеуіне айтатын болсақ, негізінен осы ресми мәліметтер бойынша саммитке вице-премьер келетін болды. Ал Түркменстан президенті осы Нью-Йоркте өтіп жатқан Біріккен Ұлттар ұйымының 73 сессиясына қатысу үшін 29 қыркүйек пен 3 қазан аралығында жұмыс сапарымен аттанып отыр. Айбек мырза, ертең 27 қыркүйек күні Душанбеде Сыртқы істер министрлерінің кеңесі өтеді екен. Аталған кеңесте қандай мәселелер талқыланады? Енді осы Сыртқы істер министрлігінің өкілдері ретінде сіздің пікіріңізді білсек. Мемлекет басшылары саммитінің қарсаңында ТМД мемлекеттерінің сыртқы істер министрлерінің өздерінің отырыстары өтеді. Сол кезекті отырыс ертең Душанбе қаласында өтеді. Министрлер кездесу шеңберінде өзара іс-қимыл және халықаралық күн тәртібінің мәселелерін талқылайды. Біраз пікір алмасады. Сосын кездесу шеңберінде халықаралық мәселелермен қатар 2020 жылға дейінгі ТМД-ның дене шынықтыру және спортты дамыту стратегиясын
іске асыру бойынша 2019-2020 жылдарға арналған іс-шаралы жоспары қабылданады. Сондай-ақ, ТМД шарт құқықтық базасын реттеу жұмыстары жүргізілу жоспарланып отыр. Атап айтқанда, ТМД сыртқы істер министрлері кеңесінің шешімімен санын атап өтейін. Мемлекет басшылары кеңесінің 18 шешімі, үкімет басшылары кеңесінің 41 шешімі, ТМД сыртқы істер министрлер кеңесінің 2 шешімі және ТМД аясында қол қойылған 4 көпжақты шарттардың қызметі тоқтатуы ұсынылуда. Өйткені аталған құжаттардың көбісі орындалып, өзектілігін жоғалтқан. Неге? Уақытымен өзі реттеліп, кезінде жүзеге асырылған. Түсінікті. Енді Қазыбек мырза, қарап отырсақ, ТМД халқының саны 300 миллионға жуықтапты. Және де этникалық, экономикалық тұрғыдан қарасақ, ол 300 миллион әртүрлі. Енді осындай іргелі ұйымның және байқап отырсақ, атқару комитеті бар екен. Қалай ойлайсыз, осы бұл атқару комитеті, ТМД ұйымы, ТМД аумағында түрлі локальдық дау жанжалдарды шешудегі рөлі қандай? Жалпы ТМД шеңберінде қазіргі таңда осы бейбітшілікті сақтау, қақтығыстарды болдырмау және шешу жөніндегі іс-қимылдардың нормативтік құқықтық базасы бекітілген. Сонымен қатар ТМД аясында ТМД-ның жаңағы бітімгерлік әскері жұмыс істейді. Сонымен бірге, мысалы ТМД-ның тарихына қарайтын болсақ, қазіргі таңда ТМД-ның жалпы осы локальдық дау-жанжалдарды шешудегі өзінің тәжірибесі бар. Мәселен, Молдовада Приднестровье мәселесі, одан кейін мына оңтүстік Осетия мен Абхазияда, Грузиядағы мәселе қақтығыстарға байланысты. Онымен қоса мына Әзербайжан мен Армениядағы Таулы Қарабақ мәселесі, әсіресе мына тәуелсіздік Кеңес одағы ыдырағаннан кейінгі Тәжікстандағы болған азаматтық соғысына байланысты. Міне осындай мәселе қақтығыстарды шешуде ТМД-ның өзіндік бір ерекше тәжірибесі бар. Сондықтан алдағы күндерде де осындай тәжірибенің нәтижесінде, мысалы басқа да ұйымдардың бірлескен күш жігері арқасында бұл мәселелер шешіледі деп ойлаймын. Түсінікті. Айбек мырза, сіздің пікіріңізді білсек осы орайда. Әрине ТМД-ның рөлі өте жоғары. Енді қаншама жылдары жұмысын қызметін атқарып келе жатыр. Біраз ТМД мүше мемлекеттері ТМД шеңберінде біраз құжаттарға қол қойып, ол құжаттар сол ТМД мемлекеттерінің тұрғындарына көптеген жеңілдіктер әкеліп жатыр. Мысал ретінде ТМД мемлекеттер арасында визасыз жүре аламыз. Соның бәрі сол ТМД ұйымының арқасында. Сондай деп ойлаймын, ТМД-ның рөлі өте жоғары. Әлбетте, иә. Енді білуімізше жаңа сіз сөзіңізді басыңызда айтып өттіңіз, өзіңіз гуманитарлық жобаларға басымдық беріліп отыр. Мына адам құқықтары туралы декларацияның биыл 60 жаңылмасам 70 жылдығы, 70 жылдығы және де екінші дүниежүзілік соғыста жеңістің 75 жылдығы секілді, және сіз айтып өткен Шыңғыс Айтматовтың 90 жылдығы секілді ірі жобаларды қолға алып отыр екен. Осы жобаларды мына біздің анығын айтқанда хабардың көрермендеріне кеңінен тоқталып айтсаңыз, неге осы гуманитарлық жобаларға басымдық беріліп отыр? Әрине, мемлекет басшылары кездескен сайын тек қана саясат мәселелерін талқыламай, сол ТМД елдерінің тұрғындары үшін, солардың мүдделері үшін қызығушылық тудыратын біраз мәдени-гуманитарлық мәселелер де шешіледі. Атап айтқанда, мына алдағы саммиттің барысында 1948 жылғы 10 желтоқсанда адам құқығы жөніндегі жалпы декларацияның қабылданғаны 70 жыл толуына орай мәлімдеме қабылдау жоспарлануда. Сонымен қатар мемлекет басшылары 1941-1945 жылдарда Ұлы Отан соғысындағы жеңістің 75 жылдығын тойлауға дайындық туралы негізгі іс-шаралар жоспарын бекітеді. Өзіңізге белгілі, Ұлы Отан соғысындағы жеңістің 75 жылдығын тойлау алдағы келе жатқан 2020 жылы түседі. Сондықтан мемлекет басшылары саммит барысында ұйымдастырушылық іс-шаралармен қоса отан қорғаушыларды мәңгі есте қалдыру шаралары бойынша Ұлы Отан соғысына қатысушылар мен оларға теңестірілген адамдарды әлеуметтік қорғауды көздеген бірлескен іс-шаралар жоспарын қабылдайды. Бұл өте маңызды шара деп ойлаймын, өйткені ортақ тарихымыз бар. Баяғы Кеңес одағынан қалған мемлекеттер болса да бір-біріміздің енді сондай ортақ аталарымыз соғысқан, соны ортақ тарихқа өте маңызды шешім деп ойлаймын. Қазір мырза, енді сіздің пікірді білсек, сарапшы ретінде сіздің осы жердегі ойыңыз қалай? Енді өзіңіз білесіз, жеңістің 75 жылдығына қатысты жалпы осы екінші дүниежүзілік соғыстың айналасының өзінде де
қанчама мәселе, даулы мәселелер бар. Мен тарихшы ретінде оны өзіңіз жақсы білесіз. Осыған қатысты сіздің пікіріңізді біле отырсақ. Жалпы қазіргі таңда посткеңестік кеңістікте осы әрбір мемлекет өзінің ұлттық тарихын жазуға бет бұрған болатын. Кеңесті үкіметі ыдырағаннан кейін. Алайда осы барлық посткеңестік кеңістіктегі мемлекеттерді біріктіретін бірден-бір осы тарихтағы қалған айтулы оқиғалардың бірі осы Ұлы Отан соғысы болған. Өйткені Ұлы Отан соғысында ешбір мемлекет, ешбір жаңағы қатысқан әскер біздің солдаттар ешқашан да өзінің ұлттық немесе тілдік өзінің байланыс бойынша бөлінбеген. Қазіргі таңда бұл ортақ жеңіс деп есептеледі. Бұл сол кездегі біздің аталарымыздың алып келген жеңісі, бұл ортақ жеңіс, бейбітшілікке деген ұмтылыс болғандықтан, бұл тарихта да ешбір мемлекеттің ұлттық тарихына ешқандай қайшы келмей, ортақ жеңіс ретінде қалады деп есептеймін. Түсінікті. Енді сұрақты өзіңізге әрмен қарай жалғастырайын. Жауабыңызға рахмет. Мынау заманауи қауіп-қатерлер мен терроризмге қарсы ТМ саммитінен не күтеміз? На Сириядағы қақтығыстарда Даиш халықаралық лаңкестік ұйымының жеңіліс тапқанына орай олар енді қазіргі негізгі бағытты Ауғанстанға бағыттап отыр. Осы тұрғыда түрлі бағалы жаңа сарапшылардың есептеуі бойынша осы Сириядағы қақтығыста 20 мыңнан астам лаңкес қатысып отыр екен, соның ішінде 10 мыңдағы осы ТМД елдерінен болып отыр. Осыған орай енді алдағы уақытта осы содырлардың қайтып оралуы және де осы аймақтағы ұйқыда жатқан топтардың бар болуы, осының барлығы алдағы уақытта радикализмнің ушығып кетуіне әкелуі мүмкін. Сондықтан саммит барысында жалпы осы халықаралық лаңкестікке қарсы әрбір мемлекеттің бірлескен шешімдерімен және де бірлескен іс-шаралар туралы жоспарлар құрылады деп күтеміз. Ол жоспарлар аясында қандай бір жұмыстар атқарылады деп күтеміз бе? Иә, әрине, өйткені қазіргі таңда ең басты мына Орталық Азия мемлекеттерін әсіресе өте көкейкес толып отырған бұл Ауғанстандағы жағдай, әсіресе мына Ауғанстанның солтүстігіндегі қазіргі жағдайдың ушығуына орай бұл бір жағынан деген есірткі айналымының өсуіне алып келуі мүмкін, екінші жағынан лаңкестердің қайтып енуі мүмкін. Осы мәселелер бойынша мысалы қазірдің өзінде 25-ші кеше қыркүйек күні Қырғызстанда Ыстықкөл антитеррор 2018 бірлескен терроризмге қарсы жаңағы оқу жаттығулар өтіп жатыр. Міне осының барлығы жалпы ТМД аясында әр бірлескен осындай іс қимылдар жүретінін көрсетіп отыр. Түсінікті. Енді жаңа сұхбатымыздың басында айтып қалдық, ТМД-ға төрағалық Түркіменстанға өтеді. Енді Қазақстанға кезек қай уақытта келіп, және де осы ТМД-дағы Қазақстанның рөлі туралы айта кетсеңіз. Жалпы ТМД-дағы төрағалық бұл өзінің ротациясы бойынша жүріп отырады. Мен сыртқы істер министрлігі бұл жөнінен толық мәлімет береді деп ойлаймын. Жалпы негізінен бұған дейінгі Тәжікстанның төрағалығы бірнеше жылға созылған болатын. Соған орай жаңағы жоғарыда айтылып кеткендей Түркіменстан қазір мырза неше жылға созылды, нақтылай кетсек? Ол жағын нақты сізге айта алмаспын. Бұл сыртқы істер министрлігі толығынан жауап бере алады деп ойлаймын бұл мәселе бойынша. Жақсы, жалғастырып кешірім сұраймын, жалғастырсақ. Сондықтан қазіргі таңда енді Қазақстанның бұл ұйымдағы рөлі өте жоғары. Неге десеңіз, 1991 жылы Алматыда осы ТМД құру туралы шешім қабылдаған болатын. Бұл жерде елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың да рөлін баса айтып өту керек. Өйткені кеңес дәуірі ыдыраған кезде ең басты мәселе бұл жаңадан алған тәуелсіз мемлекеттер енді алдағы уақытта халықаралық аренада қандай іс қимыл жасайды, қаншалықты оған қауқары жетеді деген кезде осы алаң, ТМД алаңы ең басты осы жағдайдан шығуға, жеңіл шығуға бірден бір себепкер болған болады. Айбек мырза, сіздің қосаныңыз бар ма? Жаңа сіз туралы айтып өтті Қазбек мырза. Енді ТМД тәуелсіздік мемлекет достастығының төрағалығы ротациямен жүреді. Ол ротация бойынша енді бағана айтып кеткендей Түркіменстан болады. Одан кейін Түркіменстаннан кейін басқа да ұсыныстар келіп түсіп жатыр. Оны өз мемлекет басшылары саммит барысында шешу керек. Солай деп ойлаймын. Түсінікті. Енді бүгінгі сіздің студияға келген екі спикерге ортақ сауал біздің. Осы ТМД саммитінде ТМД-нің атқару комитетінің штаттық құрылым өзгереді дейді. Білуімізше ондағы штаттық кестелер қысқарып, адам саны да азайып, бірақ енді жұмысқа орналасу тәртібі ТМ-нің атқару комитетіне конкурстық түрінде жүзеге асады дейді. Осыған қатысты сіздердің пікірлерді білсек. Ал енді бағана бағдарлама басында атап өткенімдей ТМ-ді басшылар мына Душанбедегі кездесу аясында ТМ-ді ұйымының жұмысын одан әрі арттыру мәселесі қаралатын болады. Арттыру болғанда
Қазақстан ТМД-ның белсенді мүшесі ретінде осыдан 3 жыл бұрын Бурабайда 2015 жылы өткен саммит барысында достастықты қазіргі жағдайларға бейімдеу туралы бастама ұсынған болатын. Бұл елбасымыздың бастамасын орындау үшін 2016 жылы ТМД мемлекет басшыларының кеңесі достастықты қазіргі жағдайларға бейімдеу туралы шешім қабылдап, ол шешім қысқа мерзімде жүзеге асырылған болатын. Енді жүргізілген жұмыстар нәтижесінде қазіргі таңда ТМД-ның органдарына қызметкерлер конкурстық іріктеу негізінде жұмысқа қабылданатын болады. Тараптар жұмыс орындарының санын қысқартты. Мысал ретінде ТМД экономикалық сотының жұмысы жаңа ad-hoc форматына ауысты. Енді сот мүшелері қажет болған жағдайдағы кездесіп, бас қосып, өздерінің шешімін қабылдап, сосын қайтадан тарайды. Бұрындары бұл экономикалық сотта 30-дан астам қызметкер жұмыс істейтін. Қазір тек қана 3 қызметкер қалды, сонда басшысы, орынбасары және хатшысы. Соны бүкіл тараптарына шақыру хаттарын жіберіп, керек уақытта, керек жерде кездесіп, мәселелерін бәрін шешіп, сосын өз елдеріне қайта береді. Сондықтан сондай реформалау өте пайымды, өте сондай жақсы деп айтса болады ТМД үшін. Сонымен барлық өзгерістер Қазақстан азаматтарына, сондай-ақ ТМД елдерінің басқа да елдерінің де азаматтарына бірдей мүмкіншілік береді ТМД исполкомына жұмысқа тұруға. Тек қана конкурстық негізде өтуге болады. Сондықтан Қазақстан азаматтарына айтарым, егер ниеттеріңіз болса, ТМД исполком дайын жұмысқа қабылдауға. Тек қана білім, үміт сондай болса болады. Түсінікті. Демек, осы бағдарламаны пайдалана отырып, біз енді бүгінгі бізді көріп отқан көрермендерге айтарымыз, білім мен біліктілігі жетсе, ТМ-нің атқару комитетінде жұмысқа орналасуға мүмкіндігі бар. Құрметті көрермендер, саясаттану және қоғамдық сала бойынша білімдеріңіз жетсе, енді сіздер ТМ-нің атқару комитетіне жұмысқа орналасуға мүмкіндіктеріңіз бар. Міне бүгін бізде осы тақырып айтылды. Енді Қазбек мырза, сіз не айтасыз осыған? Қандай қосарыңыз бар? Жалпы әріптесім айтып өткенде, әрине, Бішкектегі 2016 жылғы болған осы отырыста ТМД-ның қазіргі жағдайға әлеуетін жаңарту бойынша, оңтайландыру бойынша жұмысын оңтайландыруға шешім қабылдаған болатын. Енді менің айтарым, тәуелсіздік жылдары жалпы Қазақстанда осы дипломаттар, білікті мемлекет қызметкерлер, сонымен де сарапшылар пулы негізінен қалыптасты деп ойлаймын. Сондықтан кез келген өзінің осы халықаралық аренада Қазақстанды көрсетуге лайықты әрбір азамат өзінің біліктілігінің арқасында осындай ұйымға мүше ретінде, қызметкер ретінде келе алады деп ойлаймын. Түсінікті. Енді бұл ТМ-нің атқару комитетінің құрылымы қандай, және де штаб пәтері, мысалы кеше енді осы бағдарламаға біз дайындалу барысында қарап отырдық, ТМ-нің ресми сайтына кіріп, сонда Минск, Мәскеу деп жазылды, біз сол жағын онша түсіне алмадық. Жалпы осы құрылымдық жүйесін және штаб пәтерін түсіндіре кетсеңіздер. ТМД-ның атқарушы комитетінің штаб пәтері керемет елде орналасқан, Беларусь мемлекетінде, Минск қаласында. Бірақ енді анау құрылым жағын айтып жатса, ол қазір әлі реформалар жүргізіп жатыр. Мына алдағы саммиттің барысында да біраз қысқартулар болады, тағы оңтайландыру болады. Сондықтан қазір нақты айта алмаймыз, бірақ енді келешекте ТМД атқарушы комитеті сондай бір тиімді, сондай бір пайдалы органға айналады деп ойлаймыз. Жақсы, рахмет. Енді Қазбек мырза, қазір қарап отырсақ, ТМ-де енді қандай мүше елдердің арасында мәселелер, мысалы осы ТМ-де ұйымға кіру, ұйымнан шығу секілді бір өзекті мәселелер бар ма қазіргі уақыттарда? Жалпы айта кету керек, мысалға ТМ-де мүше мемлекеттер негізінен бұл алаңды екі жақты, көп жақты келіссөздер үшін қарастырып отыр. Алдағы ең алғашқы осы кеңес үкіметі ыдырағаннан кейінгі мемлекеттер арасындағы, әсіресе ұлтаралық мәселеге байланысты, жаңағы жоғарыда айтып өткен Приднестровье, Молдовадағы, Грузиядағы мәселеге бойынша бірнеше дау жанжал, қақтығыстар болған болатын. Алайда қазіргі таңда жалпы ТМД-ның өзінің тұрақты мүше мемлекеттері өз жұмысын жалғастыруда. Сонымен қатар тағы да мысалы айта кететін нәрсе, ТМД-ның негізінде, ТМД-ның тәжірибесі негізінде Еуразиялық экономикалық одақ сияқты, немесе қауіпсіздік кеңесі сияқты, ОДКБ сияқты ұйымдар құрылған болатын. Алайда кейбір мемлекеттер бұл ұйымдарға кірмейді. Яғни мысалы жаңағы жоғарыда айтып өткен терроризмге қарсы, лаңкестікке қарсы мәселелерде ол кең форматты түрде осы ТМД аясында ғана шешуге болады. Мәселен, Өзбекстан. Өзбекстан қазіргі таңда осы Ауғанстанмен шекаралас мемлекеттердің бірі, осы лаңкестік әрекеттерге өте
қауіп төніп тұрған мемлекеттердің бірі. Алайда басқа форматтарда бұл мәселені көтере алмаса, Өзбекстан тап осы ТМД форматында көтере алады. Яғни бұл негізгі осындай келіссөздер және бейбітшілік мәселесін қарастыру бойынша үлкен мәселе көтеруге көп жақты форматты мүмкіндік беретін ұйым алаң ретінде қарастыруымыз керек. Түсінікті. Ал енді сіз сарапшы ретінде келіп отырсыз. Сарапшылардың бірі өзара алаңы бар ТМД мемлекеттерінде қарастан. ТМД мемлекеттер арасында негізі гуманитарлық бағыт бойынша әртүрлі клубтар ұйымдастырылып жатыр. Мәселен, қазіргі таңда Қазақстан, Қырғызстан, Тәжікстан өкілдері кіретін, Ресей өкілдері кіретін IQ эксперт клубы мысалы жұмыс істеп жатыр. Осыған байланысты әртүрлі жаңағы аймақтарда, әсіресе шекаралас аймақтарда өзіндік ұйымдар бар. Әрине, бұл формат негізінен мемлекеттердегі өзінің жаңағы біздің сарапшылардың өздерінің ұсынысы бойынша құрылуы да мүмкін. Түсінікті. Мен құрметті қонақтар, бүгін бізге берілген уақытты өз мәресіне таяп қалды. Уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс айтамыз. Құрметті көрермен, анығын айтқанда хабары тікелей эфирдегі кезекті шығарылым осымен аяқтайды. Бүгін бізде ТМД тақырыбын талқыламаққа сыртқы істер министрінің ресми өкілі Айбек Смадияров және тұңғыш президент Елбасы кітапханасының геосаясат және өңірлік болжау орталығының басшысы міндетін атқарушы саясаттанушы Қазбек Майгелдин қонақта болды. Бізбен бірге болыңыздар. Біз алдағы уақытта бұдан да өзекті, бұдан да қызықты тақырыптарды талқылаймыз. Сәрсенбінің сәтінде жақсылықта жүздескенше.